Assalamu alaikum aziz teletomoshabinlar. Assalamu alaikum ko'rsatuvimizning aziz xlosmentlari. Zimirab o'tib o'tirgan vaqt diyarimizda yana bir ajoyib kunda boshlab keldi. Bu g'animat mavridlari har birimiz uchun yangi xabarlar bilan yuqori natijalarda inom etsin degimiz keladi. Kevlimizdagi maqsad o'ylarning jarqqa chiqishi uchun harakatda bo'lgan zamonlarimizga tabisli ishlarning boshida bo'lu nasib etsin. Assalomu alaykum Qoraqalpog'iston ko'rsatuvining do'rituvchilik jamoati har biringizga salomatlik ham ko'tarinki kayfiyat tilab, ko'rsatuvimizning navbatdagi sonini nazaringizga sunadi. Sen kelsen saltanat yene diyelge. Sen kelsen yerimiz oranar gülge. Bugün şaddı kuram her bir ırgede. Assalam Nauruzum, hoş geldin bizge. Assalam Naubahar, hoş rey dil bar. Közlerinde nur bar, dilinde dür bar. Sözlerinde jır bar, keulinde gül bar. Sulu kademlerin mübarek bolsun. Asırlar asqan sayın jasarıp, jañalanıp, her yılı sağındırıp keletigin Nauruz bayramı ülkemizde hüküm sürmekte. Nauruz kut bereket, jaqsılık, mehir hem müruvet, insaniylik hem kengpeyillik bayramı. Nauruz jüreklerde kuanışqa hem ümitke toltıradı. Nauruzdın şoq yoşlu namaları, bahardın yelpip esken jumsaq samalı, kusulardın sesleri, jap salmalardağı sulardın sıldırlap ağı adamğa kanday da bir ajayıp sezimler, жылы леп бағышлап тұрғандай. Наурыз қуанышлары, Наурыз сейілдері республикамыз бойлап басланып кетті. Ең әйемгі тамыры тереңдегі Авесто заманларына барып ұшыраса тұғын. Бірнеше мың жылық тарихқа ие болған Наурыз шығыстың жаңа жылы, өзінің жаңалану, бәхір самалын басылап келуі, халқымыздың табиаты, пікір санасы, жүрегіне тереңнен сіңіп кеткеніменен, әр бір шаңырақ, әр бір үйге қуаныш алып кіруіменен де біз үшін ең қадірлі мүлли байрам болып саналады. Өйткені Наурыз татулық, достық, қайыр-сахауат нышаны болып, бәршемізді игілікті мақсаттар жолында жасап, минет етуге шақырады. Бұл байрам республикамыздың барлық орларында айрықша көтеріңкілік рухта белгіленбекте. Көжелі районындағы Мехрибанлық үйінде де Наурыз байрамы үлкен қуаныш, үлкен салтанатпенен белгіленді. Халқымыз балажан халық, әзел-әзелден елімізге ұлы Ұлыстың ұлы байрамы, Наурыз айамы кіріп келіп атыпты. Бүткіл халқымызды, бүткіл район халқын осы байраммен құттықтаймын. Шаңырақтарына амандық, өздеріне үлкен денсаулық тілеймін. Міне бүгін районымызда Мехрибанлық үйі балаларына Қарақалпақстан Республикасы жоғары кеңесі, Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесі һәм Қожайлы районы әкімлігінің үлкен сауғасы, яғни ата-бабамыз отырған со қара үй со балаларымызды ата-бабаларын үйреніп, қалай жасағанларын, соларды бір келешек аулатқа үйрету мақсатында үлкен мына қара үй сауға қылдық. Со қара үйменен құттықтаймыз Мехрибанлық үйі жамаатын. Со жердегі тәрбиеленіп отырған балаларымыздың һәммесі со еліміздің Өзбекстан Республикасы, Қарақалпақстан Республикасына бір белгілі азамат қыз-жігіттер болып жетсетті деген үміттеміз. Һәммені байраммен құттықтаймын. Bahar geldi yılımızga, bereketli yılımızga, ankıldasım ışıp gelir, üre kazlar kolumuzda. Mineki bizlerden Mehribanlık üyimizde bugün ajayıp bayram bolup atır. Narlısılık köje, sümelek, barşı tağımlar kaynatılmakta. Bizler bayramda ajayıp kılıp ötkezip atırmız. Jana köşe imaratı janında darak otırgızu tüsöp yadına. Үй есі алып келді шүлікнәл, біреуі сартал, біреуі ақтал. Топырағы қанық орын таярлап, отырғызды екі нәлді де баплап. Суда келді ылайланып салмадан, зат бар мекен бұл судан нәрт алмаған. Қалемшелер бойына нәрт шығарды, нәрттен шақал өсіп, ол өсіп барды. Бұл үйге келсеңіз сізге көрінер, бой жазып, шайқалып, тұрған жасынәлілер. Жылылар өтіп нарыон болды дарақлар, жазды атырапына саясын салар. Оларға құяштың нұры түседі, самал жапырақларын желпі беседі.
Nauruz bayramının başka bayramlardan ajralıp tıratuğun tariflerinin biri bundan milliligimizde jemlestirgen. Karap köz toymaytuğun milli tağamlar menen bezetilgen bayram dasturhanı. Milli tağamlar menen bezetilgen dasturhan bayramğa kelgen mimarlardın diqqatın tarttı. Mana yurtimizga Nauruz bayramı ham kirib keldi. Bu Navruzni bolajonlarimiz juda ham ko'tarinki kayfiyatda kutib oladi. Sababi mana toshqozonlarimizda sumalak va Navruz go'jalari tayyorlanmoqda. Bu bayramni nima uchun intiqlik va kayfiyat bilan kutamiz? Chunki har bir bola o'z niyatlarini, tilaklarini bildiradi va shuning bilan birgalikda ertalab sumalak tayyor bo'lishidagi dasturlarimizni, an'analarimizni ko'rishadi. Har bir bolaning quvonchi bizning quvonchimiz, onajonimizning quvonchi. Shuning uchun har yili sumalak tayyorlash va milliy bayramlarni, milliy dasturlarimizni o'rgatib borishga harakat qilamiz. Barchani Navruz bayrami bilan tabriklayman. Osmonimiz musaffo, yurtimiz tinch, bolajonlarimiz sog'-omon bo'lishsin. Hammani bayram bilan yana bir marta tabriklayman. Assalomu alaykum. Ya bizlar ham Xorazmdan geldik. Sumalak, osh, sizma palovlar pishib turibmiz. Shu yerda yana tabriklamchi bolalarni, ustozlarni gördük. Hammasi a'lo. Ustozlarni ham bayram bilan tabriklayman hammasini. Ko'p Navroz bayramlarini ko'rsinlar. Hamma yaxshi yugurlar, shuni vaqtlarga yaxshi gullarda kelali. Bayram bilan hammani tabriklayman. Ata babalarımız əsirler boyu Nauruz bayramın minet, dostluq, mürübet bayramı sıfatında belirlep kelgen. Nauruz bayramı qalqımızdın keng peyil dasturlerin təbiyat gözallığın özünde səulilendiredi. Bol bayram bizim hər birimizdın şağarağımızğa, elimizge qut bereket, ırsğı nesibe, quanş alıp keledi. Özara tatuluqtı, ağızbirşikti bekkemlep, ollı islerge tikar jaradadı. Сондай-ақ бұл байрам келешек аулатты мүлде садықлық рухында тәрбиялау менен бірге оларда ана отанымызға сүйіспеншілік, мақтаныш сезімдерін арттыру менен де ахметлі. Өйткені достықта, танышлықта тату жасап менет етіп отырған көзал диярымызға байрамлар жарасады. Наурыз байрамыңыз құтлы мүбәрек болсын. Dünya жүзінде қанша millet болса, олардың һәр бірінің өзіне тән милли өзгешелігі сөйлеу тілінде, киімлерінде, салт-дәстүрлерінде, үрп-әдетлерінде айқын сәулесін табады һәм бұл бірнеше әсірлер дауамында қалыптасып бара береді. Соның ішінде қанша уақыт өтсе де өзгермейді ғой. Сол милліттің өзіне тән белгілері сақланып қалған бибаха милли мирастары болып, бұл әлбетте сол халықтың келешек әулядлары үшін қызмет етеді. Nöbette müzeyge sayıqat rubrikasına biremiz. Qaris silgimizge erskenden keyin milli qadriyatlarımız bolğan Nauruz bayramdı qayta tiklew ham onu bütkül mamleketimiz köleminde belgilew amelge asırılmaqta. Nauruz bul ерте дәуірлерден бері ата-бабаларымыздан қалған дәстүрлеріміздің бірі болып, ол бойынша жазба мағлұматтарда жүдә көплеп берілген. Nauruz сөзі парс тілінен алынған болып, жаңа күн дегенді білдіріп, бұл жаңа күннің, яғни жаңа жылдың басталуы болып, бүткіл табиаттың оянуы, елімізге тіршіліктің даруы болып есептеледі. Осы бахар келуі менен бүткіл тіршілік оянып, елімізде Nauruz байрамы басланады. Nauruz байрамында жасы үлкен анахалларымыз жақсы ниетлер менен бидай көгертіп, ата-бабаларымыздан бізге қадірет болып келген сүмелек тағамын таярлауға жақсы ниетлер менен бидайды көгертеді. Һәм сол сүмелек тағамын құрамалы болуына қарамастан, көпшілікпен біргелікте сол сүмелек тағамын таярлап елімізде үлеседі. Біздің сондай милли қадіретлеріміз сәулеленген
көплеп картиналарымыз Игорь Витальевич Савицкий атындағы Қаралпасын Республикасы мемлекеттік көркем өнер музейінде художниктерімізден Жолубай Зентаев, Базарбай Сирекиев, Барлықбай Айтмұратов, Жолдас Бейканов һәм тағы басқа художниктерімізді картиналарында көрсетілген. Олардан атап өтетін болсақ, Жолубай Зентаев белгілі Өзбекстан һәм Қарақалпақстан халық художнигі, өзінің жұмысларында тикарынан милли қадриятларымызды, милли тұтыну бұйымларымызды көплеп көрсеткен, оның милли саз аспаплары болған, саз аспаплары менен натюрморт, көбішеліклер менен натюрморт, келі келсаплы натюрморт, һәм тағы басқа көплеген жұмысларында миллилікті сәулелендірген жұмысларын көрімізге болады. Бұл жерде келі келсаплы натюрморт деп аталған жұмысы жүді һәм әжайып жарқын реңлер менен рәңбараң етіп сүретленген. Арқа көрінісінде милли құрағымыз есапланған ши құрақтың нақсыларын реңлі қылып сілеген, һәм де ол хақиқи ши құрақ көрпешесін еслетеді. Һәм де келі келсап бұл бізге ата-бабаларымыздан бері мирас болып келатырған тұтыну бұйымы болып қазіргі күнде де ұшырасады. Келі келсапты ішінде дән өнімлерін майдалау, тазалау һәм май шығару үшін пайдаланған. Бұл жерде ағаштан ісленген келі келсап, һәм де ағаш қасты көруімізге болады. Бұл милли ұрып-әдет дәстүрлерімізді Наурыз байрамында ана ханларымыз сол сейілдерге алып шықса, біздің музейімізге келіп, оларды картиналарды тамаша етуіңізге болады. Соның менен бірге Зентаевтың анамның портреті деген портретте де сол милли дәстүрлеріміз болған ұршық үйіру дәстүрін көрсеткен халында суретлеген, яғни үлкен жастағы ана ханның қолында ұршығы менен қара үйде отаудың ішінде милли көрпешелер жиналған, һәм де отаудың дәскелеріменен біркелікте суреттеген. Жолубай Зентаевтың жұмыслары көп қана дүнияның мемлекетлерінде көргізбелерде қатынасқан, соның менен бірге ол бүткіл Қарақалпақ халқына суретлеу өнерін раважландыруында көп қана минетлер етіп, өзінің өшпес көркем өнер қазинелерін қалдырып кеткен. Бүткіл халқымызды кіріп келген Наурыз айымменен шын кеуімнен құтлықлаймын. Еліміз тыныш, аспанымыз ашық, суымыз мол болуын тілеп қаламын. Ешбір нәрсе кітаптың орнын баса алмайды. Кітапсыз ілім алу ақылға сыймай тұғын іс. Соның үшінде кітап оқуды өміріңіздің бір бөлігіне айландыру өзіңізге пайда келтіреді. Ұмытпаң, біз тек қана көп кітап оқитын халық емес, ал көп кітап жазған халықтың перзентлеріміз. Ата-бабаларымыздың жолын дауым ету үшін де көбірек кітап оқуымыз керек. Мен оқыған кітаптар рубрикасы арқылы тарихи шығармалардың бірін еске түсіреміз. Дастанлар тикарынан жалпы дастанларда тарихи негіздегі һәм дәстүри негіздегі деп ілімде бөлінеді. Мәселен, тарихи негіздегі дастанлар бұлар сол тарихқа бірқанша жақын сюжеті, халықтың басып өткен өміріндегі тарихи процесслерді белгілі дәрежеде көркемдікпенен сәулелендіреді. Міне, дәстүри негізге тикарланған дастандар, бұлар Шариар, Шиірін Шекер, Меңлі Халы. Бұлардағы персонажлар тарихта болған ба, я болмаған ба, бұл тарихлер белгісіз болады. Ұлыма дәстүри қаһарманлар, яғни батыр, патша, олардың уәзірлері, басқа ертеклік персонажларда қосылып отырады. Ал Алпамыс, Қоблан, Едіге, Шора құсаған классикалық эпослар, бұлар тикарынан тарихи негізге тикарланған. Яғни Алпамыс дастаны, да Алпамыс, Қоблан дастанындағы Қоблан, Едіге дастанындағы Едіге құсаған қаһарманлар, мәселен Шора дастанындағы Шора құсаған персонаж қаһарманлар, бұлар тарихта болған негізінде. Һәм белгілі дәрежеде өз дәуірінде халықты қорғауда үлкен жауынгерлік қызмет көрсеткен, халық алдында, отан алдында үлкен қызметтері, игілікті істері болған персонажлар, тарихи персоналар. Дегенменен бұлар эпикалық дәстүрде
көркем түрде эпс каһарманына айланган. Бундан тышкары Едиге дастаны. Едиге дастанын өзү бул каһарман хакында тарыхый маалыматлар толук бар, тарыхый жылнамаларда, тарыхый китапларда сол 14-15 асырларда ногайлы дәврин хакында жазылган тарихи илми минетлерде Едиге хакында маалыматлар бир канча бар. Бундан тышкары шежире китапларда Абылгазы Бахадырган Түрк шежиреси китабында Едиге хакында да сөз этиледи. Едиге маңгыт деп көрсөтүлөдү бунда. Бундан тышкары Едиге дастан Каргалпакша Едиге дастан кең түрдө зерттелген. Onun variant versiyalarını salıştırıp Karagalpakşa versiyasının en kölemli sujeti toluk jırlangan variant versiya ekenligin anıklagan. Bundan başka sujetlik özgeçiliklerin terin zertlegen ilimpaz Profesör Kenesbay Alambergenov Едиге дастанынын дәүри хакында токтоп, ошо 15-16 асырларда пайда болган. Профессор Кенесбай Алламбергенов Едиге дастаны хакында, дәүри хакында айта келип булай айтады. Едиге сол 14-нче асырдын ахырында 15-нче асырдын башында өмүр сүргөн һәм шу өзү тири вакытларында да, Едигенин тири вакытларында да батыр хакындагы, онун эл алдындагы кызмети хакында, ийгиликле ислери Vatan korgawı hakkında iyilikli işleri hakkında halk özü tiri vaktında Едигенин tiri vaktında birkaçça anızlar bol hakkında birkaçça batırlık işlerini söz ettiği anızlarda döretken de körsetedi. Hem Едиге дастанын tarihi kaharmanlık dastan de belgilep 15-16 asırda ülken eps bolup kalpleşken de körsetedi. Мине дәүри хакында Шора дастан дәүри, мәсәлән, Шора хакында да тарихи мәгълүматлар жүдә көп. Моисейдин Казанский история, Каргаловтун На степной границе атлы минетлеринде де ошо 14-нче, 15-нче, 16-нче асырдагы Ногай ханлыклары, жалпы Казан ханлыгы, Астрахан, Кырым ханлыгы, Сибир ханлыгы кусаган ногайлы дәүри, ыдыраган дәүрдеги бир канча ханлыкларга бөлүнүп кеткен дәүрүндө пайда болгон Шора хакында бир канча тарыхый маалыматтар бул минетлерде ушурасалы. Мине Шора дастаны үлкөн өз дәүрүндө князь болгон күчлү аскер басы Сафагерей Казанхан Сафагерейге кызмет эткен сырткы жолларды барлык убакта Казан ханлыгын коргоган сол дәүрдеги ханлыклар арасындагы жаугершилик исләрде коргоуда белгиле халык алдында ханлыкты коргоуда үлкен аскерий кызмет көрсөткөн каһарман тарихи шахс эсептелинеди. Мине ушу тарихи шахс хакында халык арасында, мәсәлән, түркий халыклардын барлыгында да, мәсәлән, ногай, татар, алтай, казак, карагалпак халкында Шора, Ер Шора дастаны дөрөлүп, бүгүнкү күнгө дейин жырланып, мине карагалпакша хәзер онун 5 варианты бар. Мине ушундай 16-17 асырларда дастан дөрілген деген біздер жұмаққа келеміз ұсындай. Міне бұл дастанлар белгілі со тарихи негізлерде тикарлан дөрілген пайда болған дегенменен дәстүри сюжетлік дастанлардағы дәстүри сюжет тикарында олардың образлары жаратылған. Мәселен, қайсы бір классикалық дастанды, мәселен, Едигені алып қарасақ, Едиге дастанында халықтың сол орта әсірлердегі, соңғы орта әсірлердегі халықтың барлық уәкілдері дастанның сюжетіне орын алады. Мәселен, хан патшалар, уәзірлер, әскерлер, ләшкерлер, батырдың өзі
мәселен, қалт қорғаушы, ханлықты қорғаушы бір батыр сыпатында, жауынгер сыпатында қатынасады. Бұдан басқа бай, кәмбағал, жалпы халықтың тұрмысындағы барлық ұшырасатуын жағдайлары сол дастанның сюжетінде көркем түрде сөйленген. Міне, сондай бай халықтық эпостар Қарғалпақ халқында профессионал жыраулар тарапынан жүде жақсы жырланған, жақсы атқарылған һәм бүгінгі күнімізге жетіп келген. Azizler, siz Assalamu alaikum Qaraqalpaqstan ko'rsatuvini tomoshalab atırsız. Bugungi sana mart ayining 20-sanasi esa haftaning bo'lsa shanba kuni. Kun davomida yaxshi insonlar yo'ldasingiz bo'lsin. Bugungi istirojlaringizga omad tilay o'tirib, ko'rsatuvimizda huquqiy maslahat rubrikasi bilan davom etamiz. Shangaraq shaymetning tikaratiligi bu muhaddis makan. Solay ekan hukumatimizning Şağırak meselesine bulunan ısbarı oğa da ahmetli. Elimizde bolup atırgan ınamlı özgürsizlerden demokrasiyalı hukuki memleket kuru, adil demokrasiyalı jamiyetli tüzü, şolunda erisip atırgan şetiskerliklerimizin barlığı, konstitucianızda kursetilgen hukuk ham imkaniyatlardı, tikarı, prinsipleri, turmuzka toluq paydalanıp, bülü menen baylanıslı. Bu jolda bolsa, elbette jaslar tərbiyası olardın kelişegi tämilu ahmetli vazipa bolup tabuladı. Өзбекстан Республикасы Президентінің 2020 жылы 18 феврал күнгі 59-38 салынған пәрманына тікар, осы жылдың 2020 жылы 1 апрелінен басылып, ПХЖ бөлімлері жұмысларын системалы қадағалау, маман кадрлар таңлау, һәм орлы орнына қою, құқықты қолану, әхмелиятын муапықластыру, ПХЖ-дің бірден-бір электрон архиві мәлімлеме системасына жүргізілді. Мемлекеттік қызметтер агенттігі құрамына өткерілді. Бұна мақсат ПХЖ бөлімі жұмыстарын жүргізу һәм дұрыс жолға қоюды әбарат болып есептелінеді. Нөкіс қаласы пұқаралардың акт жазу бөліміндегі архивімізде толғанлық, некеден түзілгенлігі, некеден ажырасқанлық һәм өлім хақында акт жазулар 480 мың акт жазуды құрап, бұл мемлекеттік қызмет агенттігі басқармасының басшылығында бірден бір электрон архивіне Нөкіс пұқаралар халат акт жазу қызметкерлері тарапынан һәм де мемлекеттік қызмет агенті басқармасының тәмінленген архивасы тарапынан бір жыл ішінде кіргізілді. Бұл бірден бір электрон архивінің енгізілуінің мақсаты бұл халқымызға көрсетіп отырған құқық қызметтің сапалы һәм тез сапалы көрсетілу мақсатында істелген еді. Енді бұрынлары пұқараларымыз мұражат еткен уақытында ПХЖ бөлімінің архивінде сақланып отырған мағлұматтарды 15 күн ішінде мағлұматтар алып берілген болса, енді бірден бір электрон архиві енгізілгеннен соң пұқараларға бір күннің ішінде сол өздері хақында һәм де ата-аналар туысқандар хақында мағлұматтарды бір күннің ішінде бірден бір электрон архивінен пайдаланып тез сапалы қызмет көрсетіліп отырды. Білесіз бе, музыкаға жақын һәр қандай инсан, мейлі ол бала болсын, мейлі ол үлкен жастағы адам болсын, һәр қашан көз алыққа ұмтылады, жақсылықты құмсайды. Өмірді көз алыққа жетелеуші сиқырлы сазлар, рәңбәрең қосық һәм нама ырғақларынан инсан өзгеше ләззет алады. Демек, құрметті телетамашагерлер, көрсетуіміздің бүгінгі мейманы көркем өнерге, музыкаға ықылас қойған жас талант иесі, бірнеше райондық һәм республикалық таңдаулардың жеңімпазы, Қараөзек районы халық білімдендіру бөліміне қарасты 8-ші санлы Улума орта білім беру мектебінің 6-шы класс оқушысы һәм 16-шы санлы балалар һәм музыка көркем өнер мектебінің 2-шы класс оқушысы Нұрмұхамед Испанов. Нұрмұхамед, студиямызға қош келіпсіз. Нұрмұхамед, студиямызға қош келіпсіз. Сізді студиямызда көріп тұрғанымыздан қуанышлымыз. Келін сәубетімізді, Нұрмұхамед, сіз тәлім алып отырған мектебіңізден басласақ. Әуелім бар, ассалаумағалейкум. Мен 2008 жылы Қараөзек районының Мәдениет ауылында туылғанмын. 2015 жылы Мәдениет ауылында жайласқан 8-ші санлы Улма орта білім беру мектебіне оқуға кіргенмін. Ол жердің шарайтылары хақында айтып өтсем, ол жерде һәмме пәндер хақында дөңгелектер бар.
Demek mektebimizde her türlü dögürekler şörkemleştirilgen. Kızlarımız için de, ulballar için de, kızlar için tıgınçilik, tohma. Ulballar için spor, güres, madenet tarafından dutar. Dutar şirtu, her türlü estrada, oyun, ayak oyun. Ayak oyuncular dögürek de var. Demek dutar sabahından siz talim alıp atırsınız. Ustazınız hakkında sohbet devam ettirek. Менин эң биринчи устазым мадинет орайында жайласкан дутар төгөрөгүндө мугалим Кожаметова Гүлназ мугалим. Ол маган дутар устауды, оны шертүүдү үйрөткөн. Гүлназ мугалимде 1 жыл окуп, кийин Караөзек районунун орайында жайласкан 16 санлы Милли балдар музыка мектебине кирдим. Ол жерде мени мугалимим Сайрып Кууаныш Ол жерде маган дутардың сырларын һәм шертлүләрен үйрете баслады. Хәзерде дутар үйреніп атырғаныма со 2 жыл болды. Со музыка мектебінде осы басшылық өнері дутардан басқа және қандай дөгіреклер бар? Қандай бөлімдер бар? Аяқ ойын бөлімдері бар. Фортепиано, скрипка, һәр түрлі аспап, шертлетін аспапларның түрлері көп. Қосқышларға да арналған эстрада. Эстрада бөлімі де бар. Демек, қазір Нұрмағанбет 2 жылдан бері тәлім алып отырған деп отырсыз, арнаулы дөгіректе басшылық жолында. Демек, көплеген намаларды атқарып үйрендіңіз бе? Ауа. Қиыншылық тудырып отқан жоқ па сізге? Үлкен намалар сәл қиыншылық тудырады, енді үлкен болған үшін. Бірақ балалар онша қиын емес. Енді азыр дутар аспабына қызығаман, бақсылық жолына қызығаман деп атасыз. Бұндан басқа да қайсылар оларға қызығасыз? Фортепианоға, актерлыққа, пәнлерге, математика, ана тіл пәнлеріне қызығаман. Бұлардан конкурслар, жарыстар өркемлестіріліп тұрады. Бұларға да қатынасып тұрасыз ба? Ауа, мектебімізде қатынасып тұр. Енді міне көплеген мақтау жарлықтары, дипломлар, құрмет жарлықтарын көріп тұрмыз міне столымызда. Бәрі де сол бақсышылық жөнелісі бойынша қатынасқан конкурслардан алынған ба? Емесе, өзіңіз айтқандай фортепиано, математика, басқа пәнлер бойынша да алған құрмет жарлықтар бар ма бұның ішінде? Бар. Қараөзек Өзбекстан жастар ұйымының Қараөзек районындағы кеңесінен Кәмелек балалар шөлге бедің перзентім Сәрдар атамасындағы жарысқа қатынасып бірінші орынды алдым. Ауылымызда болып өткен бақсылар көрікті таңдауында сыйлы үшінші орынды алдым. Һәм ол районлық басқышқа өттім. Кейін мектебімізде болған бақсылар лапызы таңдауында да қатынастым. Сізбенен жаңарақта көрсетуіміз басланбастан алдын сәуетлескенімізде бұл дутар аспабын шертуден басқа және қосық жазуға, көркем әдебиетке қызығушылығыңыз бар екенін де айттыңыз. Бұның менен қанша уақыттан бері шұғылданасыз? Оған кім тикар болған? Өзім анамнан қызыққанмын. Менің апам қосық жазады, қосықшы. Оған ұқсап қосық жазуды басылағанмын, үшінші қасымдан басылып. Сізге жол жоба көрсетіп, мәселен, сол сөзлердің, қатарлардың бір-біріне ұйқасылығын, үйлесімділігін, демек, бағдар беріп тұрады. Мамам. Үшінші қасыңнан басылып, қосық жазуға қызықтың және. Дутарға қосымша. Ең бірінші жазған қосығыңыз не ақында болды, Нұрмағанбет? Ана ақында. Ана ақында. Қазіргі күнде қандай қосылар жазып отырсыз? Мектеп ақында, ана, білім ақында, отан ақында. Енді әлбетте біздің көрсетуімізге де өзіңіздің қосықларыңыздан алып келген шығарсыз. Қана оқып естірсеңіз, телетамаша көрермендерімізбен біргелікте сіздің қалеміңізге тиісті қосықтарыңызды тыңдаймыз. Ватаным. Қандай гүзел бұл ватаным, ашылыпсаң гүл шәменім, сендей тыныш ел жоқ дүниеде, мақтанышым сен ватаным. Сенде туылып өстім әзіз ватаным, кіндік қаным тамған нұрлы мәкәнім. Ертең үлкейсем де келешегімде сенің үшін барға қызметім тайын, сенде өсіп білімімді алдым мен. Келешекке өз жолымды салдым мен, келешек жолымнан жүріп барайын, сенің үшін өзімді пида қылайын. Әлбетте, әр бір дөретушіні ең дәслеп қалем ұстатуға мәжбүрлей тұғын бұл анаға, ана отанға болған сезімлер. Сезімлер, әлбетте, ана отанға мұхаббат сезімлері. Жетелейді. Жақсы көріп, репертуарыңызда шерте тұрған халық қосықлары болса да, халық намалары болса да, мархамат тыңлаймыз сізді. Мархамат.
рахмет. Нурмагамбет, дутарым атлы қосықты атқарып бердіңіз. Енді халқымызға белгілі, елімізге белгілі халық бақсыларынан, атақлы, танымалы бақсылардан кімдерді білесіз? Халық бақсылардан Теңел Қалиев, Гүлдара Аллабергенова, Гүлбахар Ахметова. Со халық бақсыларда хауес етіп, со дутардың сырларын үйренген бе. Соларға хауес еткенсіз, теле экран арқалы атқарған қосықтарын тамаша еткенсіз, сол себепті қызыққансыз Нұрмұхамбет. Енді сол бақсылардың қайсысының жолын тұтып, сол бақсыға ұқсап, сондай бақсы болсам деген мақсат қойыпсыз алдыңызға? Мен өзім Теңел Қалиев бақсы. Соған ұқсап, дастан қосық жүртуді арман етемін өзім. Алдыңа мақсат етіп қойғансаң, демек әзіргі орта мектепті тамамлап болғаннан кейін Теңел Қалиевтің істеп отырған жұмыс орнында шәкіртлікке түсуді алдыңа мақсат етіп қойғансаң, Не Нұрмұхамбет мектеп оқушысыз. Қала берсе осы бақсышылық өнеріне ықлас қойғансыз. Міне көркем өнеріміздің бірнеше тарауларына қол ұрмақшыман деп айтып отырсыз. Өзіңіз қатарлы теңдесілеріңізге не мәслихат берген болар едіңіз? Мәселен, бос уақытларынан олар қалай пайдалану керек? Бос уақытларды олар әр түрлі дөңгелектерге қатынап, кітап оқып, білім алып, өздерінің білімдерін асырса жақсы болар еді. Бос уақытында. Демек, көбірек кітап оқыған пайдалырақ дейсіз. Әлбетте. Нұрмағанбет, уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келгеніңіз үшін сізге мінетаршылығымызды білдіреміз. Не Бахар байрамы, Наурыз байрамы менен де сізді шын жүрегімізден құттықтаймыз. Халқымызға, достарыңызға, ұстаздарыңызға сәлеміңіз болса, байрам құттықтауларыңыз болса, мархамат. Біріншіден, өз ата-анама рахмет айтпақшымын. Мені қабалға келтірген, өсірген, тәрбиелеген ата-анама рахмет айтпақшымын. Кейін өз ұстаздарыма білім беріп отырған, дутар сырларын үйретіп отырған ұстаздарыма рахмет айтпақшымын. Осының ұлы күні Наурыз байрамы менен баршаны құттықтаймын. Рахмет, сау болыңыз, саламат болыңыз, сізге де байрам құтты мерек болсын. Оқуларыңызда, дөрөтүшлігіңізде табыстар тілейміз. Әрқандай байрам тыныштату елге жарасады. Мақсаты ұлы, тілегі, тынышлық тарептары болған ана диярымызда байрамлар көп. Халқымыз әне ұсындай шадлы күлдерді, даңқылы сәнелерді, ауыз біршілікте, үлкен табыслар менен күтіп ала берсін. Әр дайым жақсы ниетлеріміз жолдасыңыз болсын. Ұлы істерді әмелге асыруда бізге ілхам еш бағышлаушы Гүлзал ана жұртымыздың ғаресізлігі мәңгі болсын. Осындай жақсы тілектермен көрсетуімізді жұмақлаймыз. Және де эфир арқылы көріскенше, сау, саламат болыңыз, әзіздер. Аман болыңыз.